Жырау Узақпай Қажанұлына 120 жыл. Осыған орай Ақтауда республикалық жыршылар сайысы басталды. Бірінші рет ұйымдастырылған байқауға 11 жыршы қатысты. Олардың қатарында Қарағанды, Атырау, Батыс Қазақстан облыстарының өкілдері бар. Олардың барлығы сайыс бойы Маңғыстау жыр мектебі өкілдерінің шығармаларын орындап, көптің көңілінен шықты. Жыршылар сайысының жас қатысушыларының бірі атыраулық студент Аманжол Дауылбаев жыршыларға сайыстың өтетін туралы жыл бұрын айтылған сол уақыттан бері Ұзақбай Қажанұлы шығармаларын жіті зерттеп зор әзірлікте келген. Бүгінгі сайыста Аманжол Өмір Қаралы мен Ұзақбай Қажанұлының толғауларын орындады. Конкурсқа Ұзақбай Қажанұлы атындағы бірінші өткізілген деп жатқан республикалық конкурс. Бұған жаздан бері дайындалып келе жатыр. Бізде бір жыл бұрын берілді. Сол демалыс кезімізде дайындалып, осы келіп қалған жайымыз бар. Бұл өте күрделі шығармалар орындалады бұл жерде. Аса мән беру керек. Соған енді барымыз келгенше, бабымыз шауа ма, бағымыз шауа ма, соны бұйыртқан көреріміз. Ақын жырау Ұзақбай Қажанұлының шығармашылығы туралы деректер тек кеңес үкіметі ыдырағаннан кейін ғана көпшілікке жете бастады. Өйткені Ұзақбай ақынның шығармалары шариғатпен, салт-дәстүрмен етене байланысты. Бұл кісінің сөзі шариғатпен байланысты, салт-дәстүрменен екеуін қатар өріп, адамның жүрегіне жылы тигендей қылып, бір әсерлі қылып жеткізеді. Мысалы, Құран-ы Кәрімде адамның айтатын бір жері бар. Олардың бас көзі соқыр емес, олардың жүрек көзі соқыр деп. Ал өзекеміз айтады, нешелер шайқы өткен жоқ, ашылған көзі жүрекпен, жүректен Алла деген тілекпен, аса тұғын пенде жоқ, өлшеулі ғұмыр сүректен деп, Алланың бір өлшеулі ғұмыр бар екен, Құраннан алып айтады. Республикалық сайыс шартына сай қатысушылар бірінші кезеңде Адайдың бес шеруінің шығармаларын, ал екінші, үшінші кезеңдерде Ұзақбай Қажанұлының туындыларын орындады. Республикалық жыршылар конкурсы әрине бірінші емес. Бұған дейін де бізде мынау Сүгір Бегендігұлы атындағы басқа да жыршылардың арасында республикалық деңгейде жыршылар конкурсын ұйымдастырып келе жатырмыз. Бұл конкурс алқы тек Ұзақбай жырлары ғана емес, сонымен қатар Маңғыстаудың жыр мектебін насихаттау, Маңғыстау өлкесінде тән дәстүрлі өнерді республика көлемінде кеңірек тарату көзделіп отыр. Ақсындар Табылды, Ролан Әметұлы, Айнақпарат.